Сам спутник изначально был смоделирован в программном обеспечении Fusion 360, где была построена его полная 3D-модель. Аблайхан құрастырған құрылғының сыртқы формасы қарапайым болғанымен, ол көп функционалды қызмет атқарады. Оған арнайы бағдарламалау тілі де енген. Бұл жоба басқа оқушыларға арналған оқу құралы да бола алады, дейді Аблайхан. Этот проект называется «Наноспутник». Ғарыш нысандарын мониторингілеу жүйесінің спутнигі деп аталатын жобамен біз 2 жыл бойы жұмыс істеп келіп жатырмыз. Маған ғылыми жетекшілерім көп көмектесті. Барлық қажетті компоненттерді қолдандық. Ол Назарбаев университетінде өткен бизнес-инкубация бағдарламасында таныстырылды. Онда оны білім беру жоспарына енгізу қарастырылды. Кейін Нұр-Сұлтанда өткен ірі форумда да таныстырдық. Сондай-ақ ғарыш аппараттарының өкілдерімен кездестік. Ұлттық ғарыш орталығына бардық. Ондағы инженерлер бізге ақыл-кеңестерімен ұсыныстарын айтты. Қазіргі уақытта біз бұл жобамен әрі қарай жұмыс істеудеміз. Оны стратосфераға жіберіп, сынақтар өткізуді жоспарлап отырмыз. Аталмыш жобада үшті модельдеу бағдарламалау техникалары да қолданылған. Сондай-ақ аталған құрылғының арнайы камерасы ғарышты қоқыс мөлшерін анықтай отырып, жерге ақпарат бере алады. Мухамеджанов Аблайхан занимается программированием. Мухамеджанов Аблайхан программалаумен 7-ші сыныптан бастап айналысады. Ол өзінің алғашқы жобаларын робототехникамен байланыстырып істеген болатын. Алайда өскен сайын үлкен жобалармен айналыса бастады. Менің ойымша оның техникаға деген махаббаты атасының ықпалынан болған. Бұл наноспутник жобасын жасау жолында ол NASA программаларын зерттеген. Бұл жоба бүгінгі күнге дейін бірқатар республикалық халықаралық ғылыми конкурстарда мойындалған. Жастарын алдағы уақытта құрылғыны 30 шақырым қашықтықтағы стратосфераға жіберуді жоспарлап отыр. Мұсындық Наурызбаева, Муслима Асхатова, Көкші ақпарат.